Жағымды жаңалық, ақсайлық Эмир Шахмаровтың еміне қажетті қаражат жиналды. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейін арна эфирінде арқа бұлшық етінің атрофиясына шалдыққан 2 жасар Эмир туралы бейне материал көрсетілген еді. Күні кеше бүлдіршіннің атанасы әлеуметтік желілер арқылы бейне үндеу жолдап, жақсы жаңалықпен бөлісті. Дорогие наши волшебники, у нас для вас отличная новость. Сбор закрыт. Поздравляем всех, хотим выразить всем огромную благодарность за вашу поддержку и веру в нас. Ведь это стало возможно благодаря вам. Мүмкін емес, еш нәрсе жоқ. Аз ғана уақыт ішінде облыс қана емес, ел тұрғындары жұмыла көтерген жүктің жеңіл екендігін дәлелдеді. Ауыр дертпен арпалысқан сәбиді құтқару үшін әлемдегі ең қымбат дәрі қажет деп дабыл қаққан ек. Сәтін салып қажетті қаражат жиналды. Енді Эмир ата-анасымен бірге ем алуға барады. Мы сможем получить лечение в России. Біз төлемдерді жабудың маңызды факторларының бірі Ресейде емделу мүмкіндігі барын атап өткіміз келеді. Мейірімділік географиясы қоры мен балаларды сауықтыру ұлттық орталығы дәрігерлеріне рахмет айтамыз. Мүмкін емес деп көрінген осы соманы толық жинау Қазақстандағы осы ауруға шалдыққан балалардың өмір үшін күресуге және қоғамның денсаулық сақтау саласының назарын аударуға түрткі болады деп сенеміз. Арқа бұлшық ет атрофиясы генетикалық ауру. Адам ағзасында жылының жеке жасушасының қызметі бұзылып, бұлшық еті әлсізденеді. Осы дертке шалдыққан Эмирді құны 1 миллиард теңгені құрайтын зоогенсма препараты құтқара алады. Таңқаларлығы жинақтың жабылуына жетіспей тұрған 200 миллионнан астам қаражатты ел тұрғын аударған. Алайда қайырымды жан құпия түрде қалуды жөн санапты. Жақсылық жасаған жан қазақстандық. Ол өзі аты жөнін айтқанымызды қаламады. Сол себепті біз оның әр таңдауын құрмет тұтамыз. Үлкен мөлшерде үлес қосты. Осылайша біздің Эмир үшін оңалту шығындарын ескере отырып төлемді жапты. Енді әрі қарай ем қабылдауды Ресейде жалғастырамыз. Қазір емханамен келісім жүргізілуде. Қала тұрғыны Оксана Красильникова да ел жұрттан көмек сұрауға мәжбүр. Өткені денсаулығында кінараты бар нәзік жанды бір жарым айдан бері төсекке таңылған. Қайда барып, кімге жүгіну керектігін де білмейді. Екі баланың анасы бір ғажайыптың боларына сенеді. Мне поставили диагноз. Маған жамбас сүйегіне қатысты феморальды бастың асептикалық некрозы диагнозын қойды. Тексерістен өткен соң порталға қойып, ем алуға жібереді деді. Қазір мен аурудың соңғы сатысында болуы мүмкін. Соңғы мүмкіндік отағана. Дәрігерлер жиі қозғалыңыз дейді. Алайда мен не қозғала, не тұра алмаймын. Дәрігерлердің айтуынша, Оксананың қалада тұрып жатқанына көп уақыт бола қоймаған. Емханаға 11 наурыз күні тіркеліпті. Хирургтың травматолог, онколог консультациямен қаралды, учаскелік медбикемен терапевтпен қаралып, анализдер бойынша өтіп жатыр. Қазіргі таңда МРТ колено суставы, КТ грудный клетка, КТ тазобедренный суставы барлығы қазіргі деңгейде қолға алынып, өткізіліп, жүргізіп жатыр. Барлығын өткеннен кейін толық емін Астана Нұр-Сұлтан қаласында жалғастырамыз. Оксана портал арқылы ем алу үшін ұзақ уақыт бойы күту керектігін айтады. Ал қазір нәзік жандының жағдайы күн өткен сайын нашарлап барады. Егер көмек қолын созғысы келетін қайырымды жандар болса, 8-7-7-941-91-93 нөміріне хабарласып толық мәлімет ала алады. Гүлсара Марат, Тарас Қажимов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.